Сәлем достар, бүгінгі влогта гайморитті қалай үй жағдайында емдеуге болатын рецептті көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін көріп, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Кеттік. Ол үшін бізге 1 шай қасық ас содасы, 1 шай қасық табиғи бал, 1 шай қасық күнбағыс майы қажет болады. Жақсылап араластырамыз. Осындай құлақ таяқшаларын алып, жақсылап жағып, жатқан күйімізде мұрнымыздың бір тесігіне 10 минут, тағы екінші тесігіне 10 минуттан қойып қолданамыз. Қолданғанда бұл тұңба мұрныңыздан еріп, бұлай тамағыңызға дейін дәмі бару мүмкін, бұдан қорықпаңыздар. Алған тұңбаны алып, үстіне пакетпен жауып, холодильникте сақтасаңыздар болады. Достар, видео ұнаған болса, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алда тағы да пайдалы кеңестер, видео влогтар қойылады. Сау, саламат болыңыздар.